Казахстанда ЮНИСЕФ әзірлеген қалқаралық мультииндикаторлы кластерлік зерттеу басталды. Алматы облысы бойынша мыңнан аса шаңырақты қамтит, сауалнама жұмысының мақсаты әйел мен баланың жағдайын бағалау үшін қажетті көрсеткіштерді жинау. Өңірдің 9 ауданы мен Қонаев қаласында сауалнама жүргізіледі, қатысу ерікті түрде. Дерек жинау үшін 5 сауалнама қағазын пайдаланады. Онда үй шаруашылығы мүшелерінің құрамы, тұрмыстық жағдайы, балалар қауіпсіздігі сынды сұрақтар қойылады. Айта кетейік, алынған ақпараттар анонимді түрде болады. Қазақстанда мұндай шара 4-ші рет өтіп отыр. Зерттеу жұмыстары 29 қарашаға дейін жалғасады. Базалық көрсеткіштерді анықтау үшін сауалнама жүргізу өте маңызды, дейді сала мамандары. Негізгі мақсаты ол дегеніміз Қазақстан Республикасындағы әйелдер мен балалардың әл-ауқатын зерттейтін көрсеткіштерді жинау болып табылады. Яғни бұл сауалнаманы жүргізетін арнайы даярланған 7 интервьюеріміз бар, 7 қызметкеріміз бар. Ол арнайы ағымдағы жылдың тамыз айында ұлттық статистика бюросы мен ЮНИСЕФ ұйымдастырған оқу курсынан өткізілген арнайы азаматтар болып табылады. Интервьюерлер кім деген сұраққа келетін болсақ, олар ұлттық статистика бюросы Алматы облысы бойынша департаментінің қызметкерлері болып табылады.